Ақтаудағы қауіпсіздік деңгейі төмен. ГМ 172-8 қоныс колониясында қазіргі таңда 135 сотталушы өзінің жазасын өтеуде. 125 сотталушы қылмыстық жазасын өтеу барысында ресми түрде жұмыспен қамтылған. Осындай мүмкіндікті пайдаланған Турал Алиев қоныс колониясында өзінің қылмыстық жазасын өтеумен қатар аға аспазшы болып жұмыс істеп, өз отбасына көмектесуде. Маңғыстау облысы Ақтау қаласындағы қоныс колониясында аға аспазшы болып жұмыс істеймін. Біздің қызметкерлеріміздің арқасында асханаға жұмысқа тұрдым. Лайықты ақша табамын. Ақшамды отбасыма жіберіп, көмектесіп тұрамын. Уақыт өткізгеннен гөрі мен жұмыс істеймін, және мерзімім де қысқарып жатыр. Көп нәрсені үйреніп жатырмын. Түзету жолына түстім. Сотталғандарға қоныс колониясынан тыс жерлерде жұмысқа орналасуға заңмен рұқсат етілген. Оларға бостандыққа шыққаннан кейін әлеуметтік құқықтық, оның ішінде жұмысқа орналастыру, медициналық тексеру, психологиялық қолдау және басқа да қызметтер көрсетіледі. Қазіргі таңда номер 43 мекемесінде 135 сотталған жаза мерзімін өтеуде, оның ішінде қазіргі 120 сотталған жұмыспен қамтамасыз етіліп, ірі кәсіпорындарды, яғни 6 ірі орын кәсібіміз бар, және де 6 жеке кәсіпкерлеріміз бар. Оның ішінде айта кететін болсақ, GP Строй Сервис мекемесінде қазіргі таңда ірі кәсіпорындардың бірі, бұл жерде Ақтау қаласы бойынша көп қабатты тұрғын үйларға керекті құрылыс заттарын өндіруде, бұл жердің өзінде қазіргі таңда 10 сотталған жұмыспен қамтамасыз етіліп, қазіргі таңда жұмыс жасауда. Сотталғандарды жұмыспен қамту мәселесі жол картасымен және колониялардағы жұмыспен қамту жобасымен іске асырылып жатыр. Дәл осы құжаттарды орындау Маңғыстау облысы қылмыстық атқару жүйесі департаментінің басты міндеті болып табылады. Абзал Ахихат, Ролан Әметұлы, жаңалықтар.